Ұлттық дүниелерді көтеруіне, ұлттық дүниелерді айтып жүруі қаншалықты маңызды деп есептейсің? Спортшы ол бәрібір рингтің ішінде, спорттың айналасында жүру керек емес пе деген пікірлер де бар да. Спортшы осындай ұлттық дүниелерге қаншалықты араласуы маңызды сен үшін? Жалпы, иә, мен спортшымын, боксермын, әлем чемпионымын, бірақ менің ұлтым кім, мен кіммін? Мен қазақпын. Мен қазақ болғаннан кейін мен өз салтымды, өз дәстүрлерімді, осылай өзімнің тілімді осындай үлкен ареналарда, үлкен шетелде жүргеннен кейін өзімнің ұлтымды, өзімнің елімді осындай әлемдік деңгейде танытқым келеді, өзімнің қазақ екенімді көрсеткім келеді. Әр ұлттың өзінің ерекшелігі бар. Ол сол сияқты қазақтың да өзінің салт дәстүрі бар, өзінің діні бар, өзінің тілі бар. Сол себепті біз өзіміздің тілімізді, өзіміздің салт дәстүрімізді әлемдік деңгейде өзіміздің қазақ екенімізді көрсету керекпіз және де өз тілімізде сөйлеуді, өз дәстүрімізді, өз салт дәстүрімізді ұстануды, содан біз ұялмау керекпіз.